Sır boyunda bağlardan, ala dağday tağlardan, sarar kaday dalımdan, teniz kaspi araldan. Bayan sulu şebekti, tölü kendi tölükti, ol kızı var gelimden, şoldızı var şerimden. Sarın sağan tuğan gel, aslanı bir külü bir, şoldızı bir tümü bir, armanı bir sarı bir, dalası bir külü. Sulu kırışım, kırda biday arısın. Milyardtay altından, milyardtay bar tulgam. Jırşı jır ol saltımdan, əmşi küşü halkımdan. Sərin sağan duğun yer, aspalı bir külü bir, jolduzı bir tülü bir, armalı bir sarı bir, dalası bir külü bir. Sərin sağan, sərin sağan duğun. Karışka kanap kakkan sanırman. Kazak degen dalımdan, her uaktı babamdan, ada yerim məkimden, akşalıktı anamdan. Sərin sağan duğan yer, aslalı bir gülü bir, şoldızı bir tümü bir, armalı bir sarı bir, dalası bir gülü bir. Sərin sağan, sərin sağan duğan yer. Армысыздар ардақты әлеумет. Қайырлы кеш қымбатты көрермен. Сыр өңірінде дүние есігін ашқан ол мектеп жасында көптеген аспапты әуестікпен меңгеріп, тырнақ алды әндерін жаза бастады. Міне, осындай ізденіс пен талпыныстың арқасында 200-ден астам әндерді дүниеге әкелді. Бүгінгі кешіміз жүректің ғылын шертетін әуезді әндердің авторы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, композитор Кеңес Дүйсекеев ағамыздың шығармашылығына арналмақ. Ömür ömür arman şılalaulu kündürüm. Ömür ömür kıyalşıl jıldızdı tündürüm.
өмір тулаған тіршілік қанысы. Өмір-өмір жүрекке от бере жалынсың. Өмір-өмір жан құрбым сыйлаған махаббат. Өмір-өмір мәңгілік іздеген шағымсың. Көптің музыкасы қазақтың ұлттық дәстүрімен үндесіп жатыр. Композитор қолтаңбасының айрықша қасиеттері көңілге қонымдылығы мен музыка тілінің мәнерлігінде. Бұған дәлел «Толғау», «Жалаң төс батыр» симфония поэма картинасы, «О дүние кантатасы», «Жыл мезгілдері» романстар циклы, «Мәди», «Аққу жібек» мюзиклы, «Алдар көсе» опереттасы, «Сәлем саған туған ел», «Домбыра туралы баллада» әндері. Әрмен қарай тізіп айта берсек, бүгінгі бағдарламамыздың уақыты жетпей қалатын шығар. Дұрыс айтасың, Ақкенже. Біз осындай алтын уақытымызды үнемді пайдалану үшін композитордың тағы бір әніне кезек берсек қайтеді. Меніңше, Кеңес ағаның ішкі жан дүниесін өзінің әндері айқындап беретін сияқты. Көңілменде қандай жаңа жауған қардай көңіл. Қандай әппәк ақша, қардай әппәк ағылпай. Жүрегің кәр жүрек, саған деген тілек әппәк. Армандай ағылпа әппәгім сен. Армандай ағылпа әппәгім сен. Таптаза әлемнен тапқаным сен. Атқар, атқар. Жаным сая тапқан, жауа берші атқар, атқар. Көңіл бүгін қандай жаңа жаққан шамдай көңіл. Өмір бізде қандай жаңа туған таңдай өмір. Жолымызда бірге, мұңымызда бірге. Армандай ағылпа әппәгім сен. Таптаза әлемнен тапқаным сен. Таптаза әлемнен тапқаным сен. Ақ көңілмен пәк өмірден. Жаным сая тапқан, жауа берші атқар, атқар. Сая тапқан, жауа берші атқар, атқар.
ağım sen. Armanday ağı ulpa äppağım sen. Taptaza əlimden tapqanım sen. Жауабирші атқар, атқар. Жаным сая тапқан, жауабирші атқар, атқар. Ол Құрманғазы атындағы Алматы мемлекеттік консерваториясын профессор Бычковтың композиция классы бойынша бітірген. Кенес ағаның өз тілімен айтқанда, до мен рені 18 жасында таныған. Бұл жөнінде бүгінгі кешіміздің басты кейіпкері Кеңес ағаның өзінен сұрасақ. Аға, өнер жолына кеш келуіңіздің себебі неде? Мен енді 7 жасымнан бастап музыка оқыған адам емеспін. Мен 18 жасымда жай мектеп бітірдім. Сол мектепте оқып жүріп, домбыра үйреніп, домбыра үйірмесіне қатысып, бір-екі күй шықты, бір-екі ән шықты. Содан кейін Ахмет Жұбан бабамызға барып, оқысының алдында өзімнің мектепте жүргендегі жазған дүниелерімді көрсетіп, оқысының айтқан ақылы композитор болады екен, баланың талабы бар екен, оқысын композиторға деп айтқан ақылы. Сосын мектеп бітіріп атыр дегеннен кейін оқысы айтыпты, онда консерваторияда екі дайындық курсы бар. Сол жешілді бітіріп шығады. Бірақ менің ақылымды тыңдасаңыздар, ең әуелі музыкалық училищеден бастасын, сосын консерваторияны бітіреді, білімі тереңдеу болады деген. Сондықтан мен мектепте үздік оқыдым. Соған қарамай, менің музыкалық училищенің дайындық курсына түсіп, 18 жасымда до мен рені танығаным сол кез болды. Міне, осындай Ахмет Жұбанов, Нұрғиса Тілендиев, Шәмші Қалдаяқ, Әбілахат Есбаев сынды дара тұлғалардың ақ батасын алған жас музыкант бүгінгі күні халықтың ыстық қошеметіне бөленіп отыр. Аға, композиторлар тапсырыспен де жазады, шабыт келгенде де жазады. Сіз әндерді қай кезде жазасыз? Тапсырыс енді болат шығар енді арасында. Мысалы, мен тапсырыспен баяғыда біздің осы Алматыда жаңа алаңда үлкен стелла қойылды. 86 жылғы жағдайға байланысты. Сол стеллаға маған мәдениет министрлігі тапсырма берді. Сонда 4 бөлімді «Ал дүние» деген кантаты жаздым. Өлеңін жазған Иран ғайып, өлеңін жазған сол 4 бөлімді кантат сол жерде орындалды. Бірақ мәдениет министрлігі оған композиторға заказ берген екен. Сол стелланың ашуында бірақ біздің кантатымыз орындалды, «Ал дүние» деген. Сол тапсырыспен жазылған дүние. Әндердің енді 90% ол өзімнің ойымнан шыққан дүние. Өзімнің енді қазақша айтқанда шабытымнан туған дүние деп айтуға болады. Бірең-сараң дүниелер арасында болады, бірақ менде тапсырыспен жазылған дүние жоққа тең. Кеңес аға, сіз «Қарағым-ай» әнін әпкеңіздің рухына бағыштадыңыз. Бұл ән бүгінгі күні ескерткіш болып қалды. Сондай-ақ араларына көп уақыт салмай, ортамыздан белгілі композиторлар өмірден өтті. Олар сіздің замандастарыңыз, әріптестеріңіз еді. Мүмкін оларға да арнау жазған боларсыз. Адам баласы өзінің замандастары, өзінің әріптес замандастары әсіресе дүниеден кеткенде адам қиналып қалады екен. Сол қиналғандардың біреуі мен болдым. Достарым қайтыс болғаннан кейін сағынып, о дүниеге аттанғаннан кейін сағынып жазылған дүние сол «Достар ай» деген болды. «Достар ай» деген ән шықты. Ол «Достар ай» әнінің өлеңін жазып берген ақын Әбдірахман Асылбеков. Сол бір күні оқысы звонит етті, Кеңес, мен талай композиторлармен ән жазып жүрмін, бірақ сенімен ешнәрсе жазбаппын. Екеуміз бір нәрсе жазсақ қалай болады деді. Сол кезде сол мен ойланып жүргем, сол жаңағы достарым туралы. Сосын ән шықты, ән шыққаннан кейін
Abdurrahman ağamızğa zıvan tetip tabeke osınday boldı. Siz yazıp beriniz dep bärin tüşündürüp sosun süytip tüşündürgenden keyin o kişi köp uzatpay öleñin yazıp berdi. Bul dostaray degenen menin altın dostlarım ömirde erte ketken, elüge tolmay ketken dostlarım Seydulla Baytereков, Tiles Kajgaliyev, Jolan Dastenov деген композиторлар сол кісілерге арналған. Сондай сағынышпен жазылған дүние. Шынына келгенде бір жағынан осы әнді кішкене жоқтауға келтіруге болады. Жоқтау деп өтеді. Айдасыңдар достарым. Жүремін жалғыз бос қалай. Сағынып жүрмін сол кезді Бұлдыр жылы көңілімді қоштамай Бас қосыла қалғанда Айтылмай сырлар қалған ба Ona kıska şalganda Ansağan armanlar özünü baynaldı kıyalga Bol elim kan şaken bolsa da sendir söz siyamba Köpte önsüz kuşken ay Kevdim beni bu saray Sağındım oy sağım bolgan Dostlarım ay akmanday Akbular kanat kakkanday Şüzlerim şarkın yeles koy Kök aspanda kalkıp bara jatkanday Sağan armanlar özülüp aynaldı kıyalga Bol elim kanşa gen bolsa da sendir söz siyamba Köpte önsüz küşken ay Kevdim beni boz saray Sağındım oy sağım bolgan dostar ay Sağan armanlar özülüp aynaldı kıyalga Bol elin kanşa gen bolsa da sendir söz siyamba Köpte önsüz küşken ay Kevdim beni boz saray Sağındım boy sağım bolgan dostar ay Köpte önsüz küşken ay Kevdim beni boz saray Sağındım oy Sağım bolğan dostaray Sağındım oy Sağım bolğan dostaray Ақынның астарлы мәтінінен композитордың әуезді үні үйлесім тапса, кез келген ән тыңдарманның жүрегінен орын алатыны сөзсіз. Иә, бұған бүгінгі кешіміздің қонағы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ақын Шөмішбай Сариев пен композитор Кеңес Дүйсекеевтің бірлесіп шығарған туындылары дәлел бола алады. Шөмішбай аға, сізге бір сауал. Бүгінгі кешіміздің басты кейіпкері Кеңес Дүйсекеевтің 90% әндеріне сөзін сіз жазыпсыз. Мұның себебі неде деп ойлайсыз? Алғашқы шығармашылық байланыс қай әннен бастау алды? Кіші бала болған кезде Байсал деген балам дүниеге келген кезде Кеңеспен танысқанбыз. Сол Кеңес оны сол Байсалдың кіндік әкесі, Баян кіндік шешесі болып, содан біздің туыстығымыз жалғасты. Қазір қарасақ, бір адамның ғұмырындай үлкен ғұмыр келді. Мен Кеңес Дүйсекеевпен жазған әндерді айтсам мысалға
bir кездері өте керемет бағалаған, Ақселеу Сейдімбек бағалаған, сондай ұлы жүректі тұлға бағалаған Қарағым-ай әні, оны Нұрлан Өнербаев орындап, ары қарай Сүлеймен Ибрагим жалғастырды. Ән күйдің академик бірауылы, қиядан танығандай қуанулы, кеңеске сәби кезден бата берген қазақтың ахметі жұбанылы. Бұл өмір өте шығар қасқағымда, биіктеп Алатаудың асқарында, әуелет ән құсыңды кеңес досым, қазақтың аққу самғар аспанында, қазақтың аққу самғар аспанында. Ендіше сол бір думанды шақтарыңызды еске түсіріп, еркеледің сен әніне кезек берейік. Бұл ән ақын мен композитордың бірлесіп шығарған ең бірінші туындылары. Бақытым болағандай, балауса қорағымдай, еркеледің сен көзімді. Тыңдаған жанды ерекше елжіретіп, өзіне баурап алатын әннің бірі «Қарағым-ай». Бұл ән алғаш Нұрлан Өнербаевтың орындауында халықтың ықыласына бөленді. Ән жарыққа шыққанда баз біреулер бұл ән әнші басына түскен ауыр қайғыдан, орны толмас өкініштен, жауапсыз махаббаттан туған деген еді. Алайда әннің дүниеге келуі әнші тағдырымен еш байланыспайды. Кеңес аға, «Қарағым-ай» әннің шығуына не себеп болды? Қарағым-ай әні, енді мен 21 жылы, мен 5 жасымда өмірден әкем кеткен. Сол жылы мен жалғыз апам, Күлшат деген апам да өмірден кеткен. Алматыда институт оқып жүріп, 19 жасында қайтып кеткен. Соны ойдан келеді ғой, сол егерде әкем тірі болса, жалғыз қызын ұзатқанда қандай ән айтады деген оймен келді біріншіден. Екіншіден сол апама, өзіңнің апаңа сол музыкадан
ескерткіш қоя аласың ба деген өзіме тапсырма бердім. Енді ескерткіш қойдым ба, қоймадым ба білмеймін, мен со қарағым ән шықты. Ол әкесі қызын ұзатып атқанда айтатын ән. Қарағым ай, сұлулық осындай болады екен. Бір басқа армансыз қонады екен. Адамдар өмірге қонақ екен. Жосады екен жолыңнан сені кім тосады екен бұл көңіл неліктен босады екен бұл тағдыр сені кімге ай қосады екен қарағым Karadın ay, karagan kanday sulu, janarın ay. Тап жинасаң бар ғұмырың Бір сүйген күніңе ай жетемеген Қарағым ай қиылып үзіліп қарадың ай Қараған қандай сұлу Sulu janarına karagan kanday sulu janarına Кеңес Дүйсекеевтің шығарған әндері күні бүгінгі дейін тыңдарманның құлақ құрышын қандырып келеді. Жүректің ғылым шертетін, тамаша әндер қанша уақыт өтсе де еш көнермейді. Дұрыс айтасың Ақкенже. Композитордың кез келген әні жүрекке ұя салатын сұлу әндер ғой. Кеңес ағаның ән әлеміндегі орнын замандас үзеңгілестерде шынайы бағалайды. Арамызда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері композитор Мұрат Құсайынов отыр. Мұрат аға, сізге сауалымыз. Кеңес Дүйсекеевтің шығармашылық әлемінен сіз қандай ерекшелік байқайсыз? Жалпы біздің шығармалар екі бөлек. Ол Кеңестің де мен туралы айтқан интервьюмен естідім. Менің әндерімнің көбісі көңілді мажор дейді ғой, мажор не болып келеді? Қуанышқа арналған, махаббатқа арналған, той томалаққа арналған әндерді көп жазамын мен. Ал кеңестің әндері ол мына халықтың қазынасынан сусын алған термелер қосылған мысалы. Сонымен мына өзінің тұрғысынан қараған кезде әндерінің халықтан сусындағаны анық көрініп тұрады.
сол ерекшелігі деп айтар едім. Арамызда белгілі әнші Айжан Нұрмағанбетова да отыр. Бүгінгі кешімізде сол бір кештерді еске түсіріп, өзінің сырлы естеліктерімен бөліспек. Сөз кезегі өзіңізге. Мархабат. Совет одағынан келе жатқан әншілердің біріміз. О кезде әнші әнді іздемейді, о кезде әншіні әнмен сазгер композитор іздейді. Содан соң мен көп рахмет айтам, үлкен рахмет айтам Кеңес аға Дөйсекеев ағамызға. Неге десеңіз, осы 80-ші жылдары алғашқы менің өмірімде сондай үлкен сыйлық ретінде алғашқы махаббат деген әнін жазып берген үшін. Күй таспаға шығарайын дегенде, сонда осы арнайы мен үшін сөзді жазылған, мен үшін әні де жазылған, осылай күн таспаға шыққан алғашқы махаббат деген әнім. Рахмет аға, сеніңізге. Табыласың қасымнан
ортамызда белгілі композитор Бейбіт Оралыл отыр. Бүгінгі кешіміздің кейіпкері жөнінде сіз де бір ауыз лебізіңізді білдірсеңіз. Кеңес ағаның артында келе жатқан жастарымыз ғой. Сондықтан мен оны жас кезімнен өнерін қошаметтеймін, өзін адам ретінде қатты сыйлаймын, өнерін қатты бағалаймын. Біздің ең араласқан кезіміз осы менің осы ең алғашқы әндерімнің сол Ақ батасын берген сол Кеңес аға десе де болады. Сонымен алғашқы сол жазған әндерімнің көбісін мен Кеңес ағаға тыңдатып, содан үлкен баға алдым. Соның Ақ батасын мен алып, Ақ батасын алған композитормын деп айтсам болады. Күнсіз болмас дүние, түнсіз болмас. Түнсіз болмас дүние, күнсіз болмас. Ғашықтық қуанышпен сезілгенмен махаббат ешқашанда мұңсыз болмас. Тірліктің талай гүлі солған менен, тағдырдың талай мұңы болған менен. Өмірге келгенің қызығын өмірдің ала алмасың. Қуаныш боп мәңгілік жар алмасың. Жарқырап айлы түнде жұлдыздардай, бәлкім сен бақытым боп жан алмасың. Бүгін ортамызда Кеңес ағаның ұстазы Әбдірахмат Асылбекұлы отыр. Аға, Кеңес ағаның шығармашылық жолындағы жеткен жетістігі туралы сөз қозғасаңыз. Мынау қандай ұстаз болмасын, өзінің шәкіртін белгілі азамат болып шықса екен, жақсы саналы адам болып шықса екен деп тілейді ғой, және құрттілік тілемейді. Бойындағы барын, өзінің жақсылық ізгілік ниетін сол шәкіртіне бойына сіңіргісі келеді. Бірақ ұстаз бір нәрсені байқайды. Но олар бала байқалады басынан, бір өнерге бейімделеді жасынан деген сияқты, мен Кеңестің бойынан өнерге, оның үшінде әнкеге бейім екенін таныдым. Оны таныған себебім, екінші дарынды балалар оқитын Алматыдағы екінші мектепте институтта оқып жүріп, қазпиде мен соған сабақ бердім сол мектепте. Және мен сабақ бердім, әрі ол мектепте мен тәрбиеші болдым. Оның үстіне
мектептегі оркестрді жүргіздім, домбыра оркестрін. Сол домбыра оркестрінде 20 шақты бала қатысты, үнемі қатысып, жақсы күйлер үйреттім, өзім қолымнан келгенше. Ал кеңес болса, сол домбыра оркестріне қатысып жүргенің өзінде домбыраға арнап шағын пьесалар жазып жүрді. Мен осыны байқадым, кеңестің болашақта жақсы музыкант болатын. Ол кеңес осы ойды, осы менің бақыған негімді, тілегімді, ізгілік ниетімді ақтап шықты деп білем. Асылымай, шуағын жүр жаныма шашылыбай асылым. Ғашығымай, келемін мен өзіңе асығыбай ғашығым. Асылымай, мендей сүйсін сүйгендер ғашығынай асылым. Ғашығымай, асылымай, тағдырымыз кетті ғой қосылыбай. Арманым ғашық әнім, өзіңе асығамын. Аймалап аяладым асылым, жай қалған сая бағым ғашығым. Әр қашан қасындамын асыл жарым. Асылымай, ғашықтардың жолының қашығынай асылым. Ғашығымай, ештемем жоқ өзімнен жасырбай ғашығым. Асылымай, орта жолда қалмайық тосылыбай асылым. Ғашығымай, асылымай, бірге сайық өмірдің асылымай. Арманым ғашық әнім, өзіңе асығамын. Аймалап аяладым асылым, жай қалған сая бағым ғашығым. Әр қашан қасыңдамын асыл жарым. Шашылыбай асылым, ғашығымай, келемін мен өзіңе асығыбай ғашығым. Асылымай, мендей сүйсін сүйгендер ғашығынай асылым. Ғашығымай, асылымай, тағдырымыз кетті ғой қосылыбай. Ғашық әнім, өзіңе асығамын. Аймалап аяладым асылым, жай қалған сая бағым ғашығым. Әр қашан қасындамын асыл жарым. Арманым ғашық әнім, өзіңе асығамын. Аймалап аяладым асылым, жай қалған сая бағым ғашығым. Әр қашан қасындамын асыл жарым. Әр қашан қасындамын асыл жарым. Байқасаңыз, композитордың маңдайына тек бас қалада тұру жазылғандай. Сонда қалай? Себебі Кеңес аға Қазақстанның алғашқы астанасы Қызылордада дүниеге келіп, Сыр өңірінің бай фольклорынан сусындап, балалық шақта Алматыға қоныс аударды. Осында білім алып, музыкаға бет бұрып, асыл жарын жолықтырды.
Расында Кеңес ағаның ел ордамыз Астанаға қоныс аударғанында да біраз уақыт болып қалды. Аға, Алматыда біраз жылдар тұрдыңыз. Қалай қиып кеттіңіз? Алматының өзінде 60 жылдай өмір сүріппін. Бірақ енді сол Астанаға, біздің бас қалаға талай жыл шақырылып жүрдім. Шақырған мені Қазақстан қазақ халқының өте талантты dünya yüzüne belgili müzikant Ayman Musakhodjaeva сол кісі талай жыл шақырып жүргеннен кейін енді аяғында енді қоймағаннан кейін барайын деп Астанаға бардық. Мынау бір жылдан соң, екі жылдан соң, ал үш жылдан соң нақ осылай. Ал мынадан оңды бір нәрсе шығады ма? Әрине, капиталдандырылса әптеп керемет болып шығады. Кепілдіктер ше? Қазақстандық депозитке кепілдік беру қорының кепілі. Қазақ банка депозиттері. Шаңырағыңыз берекеге толсын. Yeah.
Akbence, kalay öyleysin. Osu müzika aleminde en köp şırkalatın ənderdin taqırıbı kandaydı? Oylaysın. Meningşe, mahabat taqırıbı. Ya, bu alemde mahabattın jumbaq sırın jırlamağan öner adamı şoqşılar. Дәл солай, Кеңес ағаның репертуарында да бұл тақырыптағы әндер өте көп. Қазіргі махаббат туралы әндердің бәрі мұңлы болып кеткендей көрінеді маған. Махаббаттан жолы болмай қалған жандардың күбіл күйін суреттейтін әндер. Дұрыс айтасыз. Расында сондай әндер қаптап кетті қазіргі кезде. Ал бүгінгі кеште орындалатындар мүлде олай емес. Керісінше, осы бір тылсым сезімге күш жігер беретіндей.
қандай, күлкің қандай, шарапат сезім қандай, қуанатын балашақ кезім қандай, өзің қандай, жаныма сөзің. Сондай-ақ музыка әлемінде ең көп жырланатын тақырыптың бірі ана туралы әндер емес пе? Иә. Бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербететін ананың еселі еңбегін ешкімде еш уақытта өтеу алмасы хақ. Оның есімін ұлықтап, құрмет көрсету әрбір перзенттің парызы. Анаға арнап қаншама ән шырқалып жатыр. Жыр да жазылды. Бүгінгі кеште орындалатын асыл ана әнінің де өзіндік бір сыры бар. Кеңес аға, бұл сөзді өзіңіз толығырақ айтып беріңізші. Бұл ән енді мен анама арналған, және мен өте бақытты адамым деп ойлаймын. Сол ана туралы жазылған бірнеше әндерімді менің шешем естіп кетті. Концертте, кәдімгі Республика сарайында залда отырып естіп кеткен. Сосын асыл ана деген ән шыққаннан кейін бір күні хат келді маған. Мен қазақ концертте музыкалық жетекші болып істеп жүрген кезінде, ол да бір сол 78-79 жылдары. Сөйтсе бір Қарағандыда тұратын қыз бала, өзі күйеуде екен, Семейде тұратын анасын сағынып маған хат жазып жіберді. Ана хат деген екі куплет жаңа өлең жазып жіберді. Ішінде жаңағы жасының тамған жерлері бар, бәрі жаңағы қатты қиналып жазғаны көрініп отыр. Сөйтсе жаңа кісі жазған екен, әйел адам, менің анам жеті баланың анасы депті. Және мені қатты маған әсер бергені, жеті баласы да асыранды екен. Сол асыранды асырап алған шешесін сағынып, жаңа жерде маған
жазып жүрген анаға хат келем. Сол екі куплет өлеңінен демнің арасында сезім тудырады ғой. Соның арқасында анаға хат деген ән шықты. Саған деген сағынышым жетер ме? Жеткіз алмай мен өмірде өтем бе? Кеңес Дүйсекеевтің әуезді әндері тыңдарман жүрегінің қашанда орын алар сөзсіз. Бүгінгі кешімізге арқау болған композитордың әндері уақыт жылжыған сайын өткен күннен сыр шертетін тарих болып қалары анық. Осындай жүректің қылын шертетін тамаша әндеріміз көп болғай. Осымен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Сол бір кеште көріскенше аман сау болыңыздар. Не десем, айға да лайық теңесем. Өңім бе әлде түсім бе, қайрылмай кеттім. Неге сен? Ойлайсың ба, жаным, ойлайсың ба?
өмір саған жаным сыр айттым ма қуантыма тағдыр мұңайтым ма Өңімде әлде түсімде қайрылмай кетті